Бәріне аңдаққа кінәлі. Мейірман Нұрекеев әйеліне моншаға кеттім деп кәдімгідей бұлғақтап оралады. Күйеуінің бұл сиқын көрген әйелі күйіп пісіп біраз шаңын қағып алады. Мейірман-ау, саған не болып барады? Арақ атаулыдан әкеңнің қоны қалды ма? Ойбай-ау, естіген құлақтан көрген көзден ұят емес пе? Тамашадан келесің, ішіп келесің. Жиналысқа барсаң бұлғақтап ораласың. Ал гастрольға барсаң бір ай бойы той тойлап қайтасың. Біреу үйленсе өзің қатын алғандай өлгенше ішесің. Осының бәрі аздай енді моншадан тәлтіректеп келгенді шығарытың. Немене онда біреу зорлап аузың арақ құйып жіберді ме? Бас көзге қарамай бажылдай беретінің ай кейде бәйбіше. Қырсыққанда аңдаққа болмай қалды емес пе? Ол болмаған соң қыл жеп қалдық, құдай атып. Әйтпесе ұзаққа шабар едік дейді Мейірман өзінше ақталып. Аңдаққа деген не бәле? Жейтін бірдеңе ме дейді әйелі. Екеуміз тұп-тура 25 жыл бірге тұрсақ та осы күнге дейін мені бір түсінбей ақ қойдың. Аңдаққаның не екенін әлі білмейсің дейді Мейірман өкпелеп. Ойбай-ау, аңдаққа деген не бәле? Бұрын естісем құлағым керең болып қалсың менің. Төө, адамды түсінбейді екенсің депті Мейірман сонда. Аңдаққа деген кәдімгі айғыр стакан. Жаңа айттым емес пе, қырсыққанда еш таптырмады. Біреуден сұрайық десек бәріміз тыр жалаңашпыз. Далаға шығуға болмайды, ұят. Бас салып чөлмектің өзінен қылқылдатып ішетін шәрәмгі емеспіз. Сонан соң арақты тайзықпен іштік. Бәйбіше маған ұрса бермеші. Оллахи бәллахи бәріне аңдаққа кінәлі депті. Сонда Мейірман ағамыз.